Сирияның мәселесі Женевада қаралатын болды. Бұл туралы бүгін Астанада іссапармен жүрген Ресей Федерациясының сыртқы істер министрі Сергей Лавров мәлімдеді. Бүгін ол Қазақстандағы әріптесі Ерлан Ыдырысовпен кездесіп, екі ел арасындағы қордаланып қалған бірнеше мәселелер бойынша екіжақты келіссөздер өткізді. Онда екі ел арасындағы 1992 жылғы достық қарым-қатынас туралы құжатты қайта қарап, оны ұзақ мерзімге одан әрі жаңғырту туралы грамотасына қол қойды. Осы кездесу барысында Сергей Лавров Астанадан тура Женеваға ұшатынын жеткізді. Ол жерде ақштың делегаттары болады. Сонымен қоса халықаралық химиялық қаруға қарсы ұйымның және тағы басқа әлемдік қауымдастықтардың өкілдері болады деп күтілуде. Женевада болатын осы кездесуден кейін Сирияға қатысты әлемдік саясаттың ұстанар бағыты анық көрінуі мүмкін.